Шығыс Қазақстан облысы Абай ауданында тәуелсіздік мерекесінің құрметіне жаңа баспаналар халық игілігіне берілді. Нұрлы жер бағдарламасы аясында салынған тұрғын үйлерге 16 отбасы кірді. Олардың ішінде көп балалы, аз қамтылған отбасылар, жетімдер, бюджеттік мекеме қызметкерлері бар. Жыл соңына дейін тағы 10 пәтер салынып бітуі тиіс. Сонымен биыл 47 отбасы баспаналы болады. Келесі жылы да бағдарлама жалғасын тауып ауданда 100 пәтер тапсыру көзделген. Абай ауданының орталық қарауылда биыл тұрғын үй құрылысы қарқынды жүрді. Жаңа баспаналар шоғырланған аумаққа тәуелсіздік шағын ауданы деген ат беріліп отыр. Осыдан бір ай бұрын ғана 6 пәтер кілті мұқтаж отбасыларға табысталса, бүгін міне тағы қуаныш. Жаңа қонысқа ие болып жатқандардың бірі көп балалы Айсұлу және Еркебұлан Мәкеновтар отбасы. Бүгінгі қуаныштарына ортақтаса келген аналар да ақ тілегін жаудырып жатыр. Мен қой бағып, қара жұмыс істеп сондай өскен, өркен өскен адаммын. Москваға барып, сезін делегаты болып келгенмін. Мен батыр анамын. Менің жолымды балаларыма беріп жатым. Енді мен қысып алтын алқасын. Алтын алқа, күміс алқам бар. Өбірлі шүбірлі болсын. Үйім мал жанға тұрсын, сырты малға толсын. Тәуелсіздік күні қайырлы құтты болсын. Ал Мөлдір Ахметова болса, 13 жасында ата-анасынан айрылыпты. Нағашыларының қолында өскен ол бүгінде 5 баланың анасы. Жаңа баспанаға қол жеткізіп, бала-шағасымен тәуелсіздік мерекесін ерекше тойлап отыр. Ауыл болса да жалдамалы үйде тұрып, бала-шағамен көшіп тұру бізге де оңай соқпады. Бүгін бізде үйімізде үлкен қызық қуаныш. 90 мерекесі құтты болсын. Бізге үй салып беріп, қостып жағдайымыз жасап атқанына мында бір рахмет айтам. 100 пәтер көп балалы отбасыларын қамтамасыз етуге жоспарлап отырмыз. Оған қазір уақытта барлық алғы шарттар жасалынды. Жобалық сметалық құжаттар, яғни электр желісіне, су құбырына және де жолға облыстық бюджетке қазір уақытта тапсырыс жасалынды. 165 отбасы бар, мұқтаж отбасылар бар. Сонда биылғы 147 мен келесі жылғы 100-ді қосатын болсақ, сонда ендігі жылы біз 80% осы тұрғын үймен мұқтаж адамдарды тұрғын үймен қамтамасыз етеміз деген жоспарымызда бар. Биыл 47 отбасын баспанамен қамтуға облыстық бюджеттен 460 миллион теңге бөлініпті. Жаңа тұрғын үйлер ауыл шетінде орналасқандықтан аулада мал ұстап, бау-бақша салуға да мүмкіндік бар. Ал аудан әкімдігі алдағы уақытта осы бағытқа автобус бағытын шығаруды жоспарлап отыр. Болат Көгінайұлы, Медет Өмірханов, Берік Жобалайұлы, Хабар 24, Шығыс Қазақстан облысы Абай ауданынан.